Достар, бүгін біз патша айтқанда Майнкрафт 1.5 ойнайын деп жатырық. Иә, Санжардың каналына тіркеліп кетіңіздер. Оның каналы Иә. Санжар KZ, менің каналым Еркош KZ. Кеттік, біз Майнкрафт ойнаймыз бүгін. Достар, осы видеоға Лайк бас, осы комментарий. видеоға лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Видеоға лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Видеоға 5 лайк жиналсаңыздар болады. Қазір кірейін деп жатырық біз Майнкрафт. Негізі 5 лайк емес, 100 лайк жинап жіберсеңіздер, біз бұның екінші бөлімін шығаратын боламыз. Иә. Мен қазір ағам кіреді. Мен одан кейін кіретін боламын. Иә. Екеуміз патша айтқанда екілік ойнайын деп жатырық. Иә, екілік. Біз Друзья. патша айтқанда ана алмас таққанға шейін ойнаймыз, иә? Иә. Выживать етеміз. Иә. Бірінші бөлімін аяқтаймыз ғой. Кеттік, біз ағаш қазайық, достар. Иә. Содан, Ағаш- содан кейін біз шахтаға осы үй соғып болғаннан кейін Жоқ, ай, шахтаға түсейік бірінші. Шахтаға емес, бірінші үйімізді соғып болғаннан кейін біз бөлімімізді аяқтайтын боламыз. Иә, шахтаға түсіп, алмас тапқаннан кейін аяқтайтын боламыз, достар, біз. Иә, алмас тапқаннан кейін. Алмас тапқаннан кейін емес, Иә. екінші бөлімін ертең шығарамыз. Иә. Одан жарты сағаттан кейін бір видео түсіреміз. Иә, өткені бізге коронавирус та просто. А бізде коронавирус болмаса, күн сайын түсіре беретін адамбыз ғой. Коронавирус кетпей жатыр. Қытайдан шығып жатыр. Коронавирус негізі тарап жатыр неден? Ауа арқылы тарап жатыр да. Біз сондықтан үйде отырып түсіреміз видеоны. Ә, ертең далада шығып түсіреміз ба деп ойлап отырмыз ертең. Иә, ертең, Бірақ та ертең демалыс та. ертең демалыс, одан кейін сабақ болады. Біз Сен қаяқта жүрсің, анау ма? Иә. Достар, біз қазір үй соғып алайық. Үй соғып Бірақ аламыз. бір бір шамал қуат та. Бір бес шамал, достар, лагать етеді. Иә. Біз бір ретте ойнай алмай қалғанбыз. Иә, лагать еткен. 21 ағаш жете ма? 21 мен жетеді, жетіп қалады. Кеттік онда, жүр. Қаяқта жүрсің? Достар, шахтаға түсеміз ба? Иә, бүкіл ағаш алайық. Достар, біз шахтаға түсетін боламыз. Достар, ағаштың бүкілін алып тастайыншы қазір. Сосын біз ше андай не істейтін боламыз, шахтаға түсетін боламыз. Бірақ шахтада білмеймін енді. Алмас табады деген ойда емеспін мен. Өйткені біз жаңа ғана новый выживание кірдік. Иә. Кеттік, ей, жүр. Жүр ана. Достар, мен Осы аралдан іздейді иә. Кітте аралдан, иә, әйтпесе Иә. болмайды. Осындай аралдарда алмаз болуы мүмкін. Достар, біз ше қазір шахтаға түсеміз. Железо аламыз. Железо деген аламыз. Сосын біз өзімізге үй жасап алып, содан кейін бірінші бөлімін аяқтайтын боламыз. Иә, шахтаға түсіп. Екінші бөлімі ертең шығатын болады. Иә, өткен біз күнде түсіреміз. Иә, Адамды. үлгермейміз да. Қазір сағат деген 9 ба, 10 ба болып қалды түнгі. Ә, міне шахта таптым Біз мен. сонда түнде де Е, шахта емес екен, шахта емес екен. Бірақ мына тасын қазбайыншы мына жерде. Шөште түсіріп отырып босқа. Өште амал жоқ. Түсіре береміз біз. Иә, Қағаз, тас қазып сондықтан біз тас қазып жатырмық мына жақтан. Әзірше тас. Сосын Сосын шахтаға верстак түсіп, қойып алайыншы мына жерге, достар. шахтаға түсіп неше не аламыз, нелер. Кирканы мынау. Кирканы, мынау, Пыч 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 қылыш пыч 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 аламыз ғой. дегендер аламыз. Сосын біз шахтаға түсіп железо. Біз негізі ше білмейтінбіз мынандай ютубқа салатынды. Біз Иә, өзіміз е, міне тұр ғой шахта. Е, ол шахта емес қой. Сен қаздың ба? Иә. Сен қаздың. Достар, просто біз білмейтінбіз. Енді өзіміз үйреніп алдық. Үйрендік қой. Мен үйрендім. Мына. Сосын ағама үйреттім. Інім үйренді. Сосын мен де үйреніп алдым. Негізінде біз видеоны ұзақ үшін созамыз деп ойлап отырмық. Иә, бірақ ұзаққа соза алмаймыз. Бізде Өткен қазір қазір түн болып қалады. Түн болып тұрады, сондықтан біз аз түсіреміз видео, бірақ 8 минуттай ма. Екінші бөлімін екінші Екінші бөлімі шығу үшін сіздер 100 мың жүз- 100 100 лайк басыңыздар. Одан кейін екінші, үшінші бөлімі шығатын болады. Сол кезде біз не істейтін боламыз? Е, міне, шахтатын ғой. Шахтаға түсетін боламыз. Ол күні біз, достар, сундук, анау мынау үй соғатын боламыз ол серияда. Иә, ол сериясында біз ше 60-серияға шейін түсіреміз осыны. Содан аяқталады біздікі почти. Содан кейін аяқталады, өйткені біз көптеген жетістіктерге жетеміз. Иә, Анау корова тұр. Өлтіріп алайын деп едім ғой. Екі корова. Е, анау үстінде біреу тұр. Мен баратырмын соған қарап. Е, мен барам бірінші. Мен бардым. Хә. Қане, мен өлтірейін, қашып Мә, қашып. мә, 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 мә. Ей, не мен ұрдым? Достар, мына біз не істеп жүрік қой? Біз қазір үй Е, әне жүр, кеттік, е. Анау шахтаға түсетін боламыз. Крипер! Достар, Крипер! бізде бағана осындай шахтада пайда болған тұғынбыз. Өлтірдім. Е, достар. Достар, біз криперді таң атқанда өлтіріп тастадық, өйткені бізде ше просто уақыт аз да. Уақыт аз бізде. Е, сағат неше болды, айтпақшылай? Сенде қой бар ма, сиыр? А, мен мына жақтан не алып алайыншы да, көмір такой. Это сенде, айтпақшы, не бар ма, неше? Не? Железо. Железо жоқ. Қанша бар, қарай. Достар, мен енді ең бірінші бөлімінде осы бүгін ғана түсіріп тұрмын, өйткені мен видео түсіруді бүгін ғана білдім да, сондықтан ғой мен бүгін ғана видео түсіріп тұрғанмын. Мені бірінші рет көріп тұрған шығарсыз, даусымнан ақ білінеді ғой. Мен Санжардың інісі неше рет видео түсіріп көрдім. Иә. Ютубқа салып. Иә, ұзақ болды. Бүгін видео түсіріп жүрген неше күн болды, ей? Неше күн болды, көрші? Бір ақ күн болды. Иә, бүгін ғана түсірді ғой, ташылай. Иә. Ай, бүгін түсірді оны. Бүгін бастап түсірдік. Мен өзім Ютубтан қарадым. Ұзақ қарады ол, сосын анау мынау жазып көрдік. Иә. Сосын видео не істедік біз? Иә, сосын скин таңдадық. Содан кейін барып видео түсірдік. Өйткені біз онша көп нәрсе білмейміз да. Майнкрафттан білеміз, бірақ ше Ютуб түсіра Ютуб ютуберлер сияқты емеспіз біз. Олар баяғыда бастап кеткен, ал біз енді бастап жатырық, Ютубқа қалай салатынын білмейміз. Кеттік, шығайық. Достар, ол жақ тупик. Тупик. Төрт сиырың еті бар сен ше. Шығайық, батыс жатқанда біз, достар, Шық. шығатын боламыз. Ей, мына бетте де шахта бар екен. Далаға шығып кететін боламыз біз. Аш, Майнкрафттан шығатын боламыз, өшіртеміз ертең дейсің. Ә, сен балама, Еркош, әрине. Ахай, ой, шахта. Достар, Еркоштың жасы нешеде деп ойлайсыз? Комментарияға Комментке жазып кеттіңіздер. Е, сосын Еркоштың арнасына лайк басып, лайк басып, лайк. Негізі менің сотта мамамнан қалған Жаңа Батырова Улжан деп тұрады. Соған тіркеліңіздер. Ол менің негізі нем не, нем не каналым ғой. Санжардікі Бақытжан, а, Бақытжан, а, ой, Әбенов Бақытжан. Иә, сондықтан ғой біздікі. Аға, қайдасың сен? Осы. А, қайдасың? Мына жақта. Мен тауып алайын десем. Өлтіріп жатырмын мыналардың бүкілін, жойып жатырмын да. Қай шахтада жүрсің сен? Е, шахтада жүрмін, әне жүрсің ғой. Сен қайдасың? А, анау тұрсың ба? Келатырмын. Ойбай. Достар, мынандай скин алғыларыңыз келсе, Бізге ана біз тағы видео түсіргенде скин алу видеосын скин алу видеосын түсіретін түсіретін боламыз. Боламыз. Сол кезде осыдан қарап аласыздар ғой менің видеомды. Сол Иә, кезде Санжар, көресіздер. Менің екеум менің видеомнан қарап аласыздар. Сол кезде біз не істейтін боламыз? Соны шығарамыз. Иә, 60-бөлімге шейін шығарайын деп тұрмыз біз енді. Иә, көп видео болайын деп тұр. Осыдан не қора, мал қора, сонда шоқ боламыз. Сосын айдаһар Ал порталын сіздер біз аямай лайктарыңызды басып отырыңыздар. О, мына жақта коровалар жетеді екен, ей. Кет, анау үлкен шахтаға барайық. Мынаның ішінен бір үш алмас шығып бар, ей. Барып көрейік ішінен. Опа, мынаны өлтірген еді. Біз осы қойды өлтіреміз осылай. Болай, кеттік. Мен өлтірдім оны. Шахтаға түспейміз, ә? Мына мен шахта түсеміз, ей, бүгін. Шахта бүгін. Достар, біз бүгін Шахта, бірақ шахталардың ішінде дым болмай жатыр. Железо тапқан жоқпыз әлі, бірақ біз. Иә. Өткен біз бүгін ғана видео түсіріп тұрмық. Иә, бүгін видео. Шахта тауып алайық та, бір шахта. Сондықтан ғой бізге не істеп тұрғаны. Анау мынау осы. 1-2 сағаттан кейін уже видеоны аяқтайтын боламыз. Иә. Бізге әзірше осы жерде видеоны тоқтатайын деп тұрғаны ойдамын мен ше, что такое айтқанда, бірақ тоқтатпаймын мен. Е, тоқтата салайық, ей, осы. Достар, біз осы жерде видеоны аяқтай. Ей, Е, түс сен, берген. сен өзің жауып қой үстіңді, білесің ба? Иә. Достар, біз осы видеоны Осы аяқтай. жерден аяқтайтын боламын мен видеоны. Ал екінші сериясын ертең көресіздер. Шықсын десеңіздер, лайк, 100 лайк басып кетіңіздер. Сол кезде біз екінші бөлімді шығаратын боламыз. Ал, Ал, сау саламат сау болыңыздар. болыңыздар.